бүгүн баардык биздин өңүр үчүн улуу мейрам Наурыз күнү. Наурыз күнү мен осында келип калдым. Шакыруунун Шавкат Мейрамовичтин осуну пайдалана отуруп бүкүл өзбек халкын чын жүрөгүмдөн Наурыз мерекеси менен куттуктаймын. Биз жакында кездешүү өткөздүк. Орто Азиянын Казакстандын баардык башчылары бир бирибизден бирге болобуз деп сауда саттыкты, мәдениетті барлығын біріктіріп, бүгінгі өмір сүреміз деп айтты. Сондықтан Алла бізді қолдасын. Қазақ пен өзбек халқының тарихы, тілі, діні барлығы бір неше замандан, ғасырлардан бері қарай келе жатыр. Соны ата-бабамыздың айтқандарын біз сақтауымыз керек, бірге болуымыз керек. Мынау дүниеде болып жатқан қиын заманда бір бірімізге көмектесіп, бір бірімізден ғылымды үйреніп, білімді үйреніп, еңбегімізді үйреніп сөйтуіміз керек. Я хочу от всего сердца поздравить народ Узбекистана. Сегодняшним великим.